Жамбыл облысындағы 43 мектеп пен бір мәдениет үйіне тарихи тұлғалардың есімі берілді. 5 министрліктен келісім алынғаннан кейін ұсыныс қаулысы үкімет отырысында мақұлданды. Қазір тікелей эфирде жамбылдық әріптесім Нұрдос Болатұлы байланыста. Нұрдос, қайырлы күн. Білім ордаларына кімдердің есімі берілді? Ұсыныс жалпы кімнен түскен? Рахмет Гүлназ. Өткен жылы облыстық тілдер дамыту басқармасы нысандарға қайта қалпына атау беру бойынша өңірде зерделеу жұмыстарын жүргізген болатын. Жалпы 44 ұсыныс түсіп, облыс әкімдігі мен мәслихат шешімі үкімет жанындағы республикалық ономастика қарауына жіберілді. Нәтижесінде Ахмет Байтұрсынұлы, Мұхтар Әуезов, Дүмұхамед Қонаев, Асанбай Асқаров және Шерхан Мұртазаның мерейтойлары құрметіне алаш және қоғам қайраткерлерінің атақты композиторлар мен ғалымдар, ақын жазушылардың есімдері 43 мектепке берілді. Ал Жамбыл ауданындағы мәдениет үйі Шәмші Қалдаяқовтың есімімен аталатын болды. Берілген ұсыныстардың басым бөлігін аудандар жолдаған. Нысандарға атау беру, қайта атау бойынша Жамбыл, Жуалы, Қордай, Меркі, Сарсу, Шу аудандарынан және Тараз қаласынан 44 ұсыныс түсіп зерделенді. 7-ші желтоқсанда Республикалық ономастикалық комиссияның отырысында қаралып, оң қорытынды шығарылды. Қазіргі таңда аталған нысандарда құжаттарды рәсімдеу жұмыстары басталып, тарихи тұлғаға арналған бұрыштар әзірленуде. Алдағы уақытта да бұл бағыттағы жұмыстар жалғасып, жаңа ұсыныстар зерделенбек. Гүлназ, мендегі бар ақпарат осы. Рахмет, Нұрдос.